Ел ордасы сұлтан қаласының тұрғындары егер де сіздер мына қаланың жаңандай машиналарың иістерінен шаршаған болсаңыздар адамдардан шаршаған болсаңыздар астана маңындағы жасыл белдеуге барып демалсаңыздар болады ол жақтың табиғаты керемет барлығы жасылданған ол жақы барып сервенде, велосипед теуіп қыдырсаңыздар болады сіздерге кеңес беремін ал жасыл белдеу деген не екенін білгілеріңіз күтіңіздер жасыл белдеу елбасы нұрсұлтан әбішұлы назарбаев 1997 жылдан бастап жүзеге асырып келе жатқан Нұрсултан қаласының іші мен оның маңайындағы аймақтарды абаттандыру жобасы мақсаты қаланың өзінде және оған жоспарлас аумақтарда жасыл желек қалыптастыру және оны сақтау елбасы бастамасымен нұр 1997 жылдан 2013 жылға дейін отырызылған ағаш көшеттерінің жалпы ауданы 70 мың гектардан құраған екен олардың шамамен 15 бес мыңы қала ұмағында, қалған 55 бес мыңы қала сыртында екен астана бурабай автожолының бойында үш жарым мың гектардан астам аумаққа ағаш егізілді орманның ішінде алғаш отырғызылған ағаштардың биіктігі 15-20 метрге көтерілді бұл біріншіден халықтың ә, демалатын жері болса екіншіден жазда ыстықтан сая қыста ә, желден қорғайтын қаланың климатын өзгертетін үлкен мүмкіндік десек болады екен нұрсұлтан қаласы маңындағы жасыл белдеудің жалпы аумағы 14, 14 827 гектарды құрайды оның 11 500 мың гектардан екпе ағаштар отырғызылған бұл аймақта 9,6 миллион ағаш пен бұта жайқалып тұр 1998-2004 жылдар арасында негізінен жапырақ тұқымдас көшеттерді отырғызылыпты олардың ішінде сары қарқат ақ көрікті ал шие татар бір жидегі қау жапырақты шегіршін және басқалары да бар 2014 жылы көктемде тамыр жүйесі жабық 398-434 дана сеппе көшет отырғызылған екен мұндағы өсімдіктердің шамамен тоғыз бүтін оннан алты миллионы ағаш және он бір бүтін оннан миллионы бұталар екен енді фаунасына келетін болсақ бұл жасыл белдеуде қояндар өсіріліп шілдер тіршілік етуде 2010-2011 жылдар аралығында 125 бас құс сатып алынған екен қырғауылдар тез көбейетіндіктен үш жыл ішінде инкубация арқылы екі мың құс өсіп шыққан екен орман ішінде одан да басқа неше түрлі аң құс бар марал елік қоян түлкі тіпті кейбір жойыла жаздаған аң түрлерін де кездестіріп жатамыз бұл орман жолақты жасыл белдеу орталық азияда баламасы жоқ жасанды орман алқабын айналуына мүмкіндігі бар ресурс ресурс болған жағдайда Нұрсултан қаласының айналасындағы жасыл аймақты бурабай бағытындағы орманмен қосуға да болады екен құрметті достар енді осы жасыл белдеуге барып неше түрлі сурет фотоға түсіп неше түрлі өздеріңіздің миларыңызды тынықтырып әбден демалып қайтсаңыздар болады кім барды немесе енді барады бізге комментарий жазыңыздар